Қытайдан келген қандастар, назар аударыңыздар. Төменде екі адамға іздеу саламыз. Екі адамның, яғни Қытайдың лагерінде жатқан екі адамның туыстарына іздеу саламыз. Бірінші Ұлықнұр Құрманақын. Құжат нөмірі 65-41-25-19-71-06-15-26-19. Үрімші қаласы, Үрімші ауданы Шөшегу қалашығы, Моргу қыстағы 4-28 үйдің тұрғыны. WhatsApp-пен ұсталған. Оған арызданушы Құрманақын ұлы жасар. Екінші адам Шалқар Қабдулла. Құжат нөмірі 65-01-05-19-83-11-11-92-252. Құмыл қаласы Баркөл қазақ автономиялы аудан Баркөл қалашығының тұрғыны. Тұтқындалған кезде Үрімжі қаласы Сайбақ районынан тұтқындалған. Шалқарға арызданған үш адам Жайнаш Дүйсенұлы, Қайрат Сыдықұлы, Зұлхарнайын Сыдықұлы. Бізге хабарласыңыздар. Ұлықнұр Құрманақынға арызданған Жасар Құрманақын және Шалқар Қабдуллаға арызданған Жайнаш Дүйсен, Қайрат Сыдық, Зұлхарнайын Сыдық. Бізге хабарласыңыздар. Сіздердің арыздарыңыз бойынша кезінде осы Ұлықнұр мен Шалқар Табанчың саяси үйрену орталығында отыр деген мәлімет бар. Шетелдік журналистер, америкалық бір тілші, Үрімшідегі сол Табанчың үшінші түрмесіне барып қайтқан. Сол кісінің жаңағы тапсырмасы бойынша біз хабарлама таратып отырмыз. Сіздермен сөйлеспекші, мәлімет алмақшы. Себебі кезінде Үрімшідегі Табанчың, қазіргі Табанчың үшінші түрмесі кезіндегі Үрімшідегі Табанчың саяси үйрену орталықтары болған, яғни лагер болған. Кейін өзгертіп, Қытайдағы барлық лагерлерді өзгертіп, шыт жаңа түрмелер салған, кейбір лагерлерді түрме деп өзгертіп, атын өзгертіп, қазір көптеген адамдарды соттап, әлі сол қамақта отыр. Лагерлерді тараттық дегенменен әлі сол аты өзгергенмен мән өзгерместен әлі көптеген қазақтар сол түрмеде отыр. Сондықтан осы Ұлықнұр Құрманақын мен Шалқар Қабдулланың туыстары Қазақстандағы бізге хабарласыңыздар. Нағыз ата жұрттың мүшелеріне барлығына хабарлассаңыздар болады. Егер оны әуре көрсеңіздер, менің тіке WhatsApp нөміріме хабарласыңыздар. Мен Гүлжан Тоқтасын қыза 8-707-280-58-78 нөміріме хабарласыңыздар. Шұғыл түрде.